Денсаулық сақтау жүйесін цифрландыру жобасы сынақ түрінде ең әуелі еліміздің 4 облысында жүзеге асады. Соның бірі Қарағанды өңірі. Аймақта бірнеше жоба қолға алынды. Енді соның нәтижесінде дәрігерлер қағазбастылықтан арылып, науқастарға көрсетілетін медициналық қызмет сапасы артпақ. Бұл қандай жобалар? Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы танысып қайтты. Аймақтағы қолға алынған алғашқы жобаның бірі дағдарыс орталығы. Қазір облыстағы емдеу мекемелерінің басым бөлігі осы ақылды жүйеге қосылған. Мәселен, Шалғай ауылда бір адам қатты сырқаттанып қалса, оған білікті дәрігерлер қалада отырып қашықтықтан көмек бере алады. Яғни сырқаттың диагнозы ғаламтор арқылы бірден орталыққа түседі де, дәрігерлер қандай екпе жасау қажеттігі жөнінде жедел шешім қабылдайды. 2016 жылы біз инсульт алған 7 адамға көмек көрсетсек, былтыр 55 адамға алғашқы жәрдемді беріп, аман алып қалдық. Демек осына орталық жүйеге қосылып жатқан емдеу мекемелерінің саны жыл санап артық келеді. Денсаулық сақтау саласындағы тағы бір жаңалық, таяуда облыста Дамумет мобильді қосымшасы іске қосылды. Қазірдің өзінде оған 50 мың адам тіркелген. Қосымшаның мүмкіндігі мол. Дәрігерлік қабылдауға, жазылуға, дәрігерді үйіне шақыруға, одан кейін пациенттер өздерінің сырқаттық парақшаларын алуға, зертхананың анықтамаларын алуға, дәрігердің тағайындаған ем шарасының рецептерін алуына болады. Осы программа арқылы пациенттер уақыттарын үнемдейді. Біріншіден, кез келген уақытта қол жетімді. Дәрігерге жазылуға өте қолайлы. Поликлиникаға телефон шалмай, смартфоннан сразу жеңіл жазылуға болады. Егер де балам ауырса, үйге дәрігер шақыруға болады. Және де бұл жерде ең ыңғайлысы, анализ тапсырсам, сол жерде результаттар болады, нәтижелері. Жуырда жедел жәрдем қызметін жетілдіру үшін автоматтандырылған ақпараттық жүйе енгізілді. Әр көлікке орнатылған GPS қондырғысы бригаданың науқасқа қанша уақытта жеткенін, қандай көмек көрсеткенін бақылап отыруға мүмкіндік бермек. Сала басшыларының айтуынша 2019 жылдан бастап денсаулық сақтау саласы 100% цифрлық жүйеге көшпек. Бұл қағаздан бас көтермейтін дәрігерлердің жұмысын жеңілдетіп, медициналық қызмет сапасын арттырады. Айталық, алдағы 2 жылда ауыл аймақтағы 35 емдеу мекемесіне ғаламтор желісі тартылатын болады. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан.